Қайырлы күн, қадірлі көрермен. Армысыздар әлеумет. Жыл сайын әлемде 10 миллиондай адам қатерлі ісікке шалдығады екен. Ал Қазақстанда жыл сайын 36 мыңға жуық адамға осындай диагноз қойылады. Ұлт пен нәсіл талғамайтын, жыныс талғамайтын, бай кедей деп бөлмейтін бұл ауру жасқа да қарамайды. Мамандар қатерлі ісіктің құрығына іліккендердің қатары жылдан жылға жасарып бара жатқанын айтады. 34 жасар Гүлзира қатерлі дертке шалдыққандардың бірі. Біз Гүлзираны әлеуметтік желіден көрдік. Қиын ем шаралардан өткеніне, тірі жүрген әр күн үшін арпалысып жүргеніне қарамастан, жігері мұқалмағанына сүйсіндік. Қымбатты көрермен, бүгіннің назарын аударған бүгінгі мәселе онкологиялық науқастар тізіміне іліккен жандардың жағдайы. Мазалап жүрген сауалдарыңыз болса, немесе тақырыпқа қатысты ой қосам десеңіздер, экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне жазыңыздар. Алдымен арнайы әзірленген бейнематериалға кезек берсек. Ақтау қаласының тұрғыны Гүлзира Төребаева 2019 жылдың маусым айында денсаулығы нашарлап ауруханаға түскен. Оған дейін ауырып көрмеген ана үшін бұл тосын сынақ болды. Ондағы дәрігерлер асқазан жарасы деген диагноз қойып, Гүлзираны үйіне жібереді. Ақтау қаласына оралғаннан кейін Гүлзираның тағы да дерті қозып, аяқ асты ауруханаға жеткізіледі. Оны дәрігерлер өз бетінше тексерместен, асқазан жарасы деген алматылық дәрігерлер жазып берген анықтамаға сүйеніп, тексерістен өткізеді. Нәтижесінде бауыр сепсисі диагнозын қойып, бірден ота жасалынады. Отадан кейін халі жақсарады. Алайда біршама уақыттан кейін қайтадан ауруы асқынып, жеке клиникаға барады. Ондағы мамандар қатерлі ісікке шалдыққанын және көп уақыт жоғалтып алғанын жеткізеді. Өкініштісі сол, 4-ші дәрежелі қатерлі ісікке душар болған Гүлзираға дәрігерлер үміт сыйлай алмайтынын айтады. Көңілге қаяу түсіретін жайтты естісе де, Гүлзира еш мойымай өмір үшін күресуге бел болады. Қазірде Гүлзираның әлеуметтік желілерде жүргізген парақшаларында сүйіп оқитын, қолдайтын өз оқырмандары бар. Онда кейіпкеріміз қазақ әйелдерін дер кезінде дәрігерге тексерілуге және барды бағалауға шақырады. Қайырлы күн, студия қонақтары. Өздеріңіз видеодан көрген Гүлзира міне арамызда отыр. Қош келдіңіз. Қош келдік. Енді Гүлзираның әлеуметтік желідегі парақшасын билеп, күліп, өзгелерге мотивация беріп жүрген көргенде қайрат жігеріне сүйсіндік. Себебі көптің қауқары келмей, морт сынып кететін жұрт көріп жүрміз ғой енді. Гүлзира ханым, қаншалықты ауыр, қаншалықты қиын екенін тұспалдаймыз, алайда оны дәл сіздей білетін ешкім жоқ. TikTok түсіріп, көңілді билеп, жұртқа мотивация беріп жүрсіз, бірақ морт сынып кететіндер бар. Бұған қарап таң қалатындар бар шығар. Мұндай әрекетке не түрткі болды? Бұндай мен үмітті үмітімізге не. Мен тек мүмкіндіктің етегінен ұстан. Солай жауап бергенім дұрыс болар, потому что мен қайда барсам да үмітім үзілді. Көмек жан жақтан ешқандай болмады. Мен страховка, дәрі-дәрмек, мен маған уже көмектеспейді сіздің осындай ғана аз өміріңіз қалды деген адамға өзіңнің жағдайыңды біліп тұрғаннан кейін әрине бірінші ой не келеді? Ана өмірге дайындық келеді ғой. Намаз оқисың, жаңағындай дайындаласың, жолдасыңды, бала шағаңды қалай тастап кетесің. Бәр ойың артында қалатын жанұяң болады. Біріншінде. Сөйтіп ойлап өліп кетіп жүріп кетеді адамдар, көп адамдар. Мен сол қатема деймін. Бірінші адам бұл моментте өзің ғана ойлау керек бұл жеке тұрғыда. Мен қазір содан шықтым, потому что басында менде сондай болды. Күйеуіме жар іздеп кеттім, басында балаларыма пана іздеп кеттім, өзіме ем қалай болады екен. Сол басында менде сындым, менде күшті бәрі болған жоқ. Мен қазір көп әйелдер, например, мен TikTok-ты ашқан себебім, жаңа мен сияқты қателікке орынбаса екен. Не то что адамдар, қарапайым халық қана емес, тек басқа жағы біздің медицинада. Имеется в виду. Потому что қазір медицина жағында келеді де, мен сияқты қағазбен тексере салады да, жібере салады. Сізде язва жұлдызда екен ғой, барып дальше емдей беруге. Например, мен сол жерде биопсия алғанда, медиктердің халатность этой медиков, я так считаю, потому что басында ең біріншінде менен сол кезде биопсия алғанда 2019 жылы менің бастапқы ол изначально сол кезде маған болған бүкіл жаңағы симптомдар менің әлі күнге дейін болады.
алдын ала шығатын суы, одан кейін ұрботасы, одан кейін жаңа кішкене май жеп қойсаң стултым, но имеется в виду, что там касается онкобольным, да? Сондықтан айтқым келгені, мен бұл жерде халыққа шыққаным, тиктокқа өз-өзімді алып жеңіп шыққаным, мен мына әйелдерге көмегім болса екен деймін. Бірақ парақшаңызды парақтап отырып көреміз, не бір пікірлер бар екен. Біреу айтты, мен де ракпен ауырам, не болды соны жұртқа жариялап деген сияқты пікірде қалдырады екен. Ондайлар көп па? Ондайлар көп емес, ондайлар бір екеу аз ғана. Қалған кісілер түсінеді, ол кісілер, потому что олар өздері ашыла алмаған. Мысалға маған қыздары, қызы соғады, например, мен анамның 6 баласы бар, анам өз-өзін тастап саған өтінем, жігерлендіріңізші. Сіз қалай, сіз менің анаммен бірдей диагнозыңыз, бірақ анаммен сізге қарасам, сіз тірілеусіз, анамды тірілтіп беріңізші деп. Мен ол кісінің даже есе Марусямыздың сүтін емуге де шақырдым, келіңіз емдейік, бірге емдейік деп та, мен медицинадан қол үзгенім, маған медицина айтып тұр ғой, сізге көмегіміз жоқ. Амал жоқ деп. Амал жоқ. Сіз, мен айттым, сіздің химияңыздан мен нашарлап баратырмын. Алып жүрген жоқсыз қазір химия терапия. Химияны мен үшінші химия алған кезде, үш сағаттық химияға бөліп тастады. Бірінші химияда менің жүрегім тоқтап жатқан жерде мені Салтанат Асқарына, біздің главврач, өте мықты химия, жаңа химия салатын жас келіншек қой, 85 жылғы, өте мықты бірақ врачты. Сол кісі тұрады да мені үшке бөліп тастайды. Бір күн салатын химияны үшке бөледі, мен жеңілденем. Одан бірақ ол жеңілденгенмен мен уже сезем ғой, менде жүрек ауыр, көтермейді жүрек. Содан деген уже 5 сағаттық салатын кезде мен отказ беріп кірем ғой жылап та. Салтанат Асқардың, я уже не могу, мынаны көтер алмаймын. Енді не істеймін мен, басқа ем бар ма дегенде, сізді Шымкенттен бір профессор кісі келеді, бәрімізді осмотр жасайды, жаңағы не өтеді ғой жаңағы консилиум. Сол кезде қараған кезде мені бұл кісіге ұзақ долгий учитель, мучительный смерть деп айтып кеткен. Ол менде не деп айтыпты, тұқым қолайды. Менің тұқымда бар, иә? Тұқымда жоқ. Жоқ па сіздерде? Өз жұртымда да. Аталарыңызда, нағашыларыңызда болмайды. Ешкім ешқашан ауырма. Мен сізге айтып тұрмын, мен ешқашан басымды ауырып көрмеген адаммын. Қазір қойылып отырған диагноз қандай, дәрігерлер қандай болжам жасап отыр? Дәрігерлердің диагноз, мен документтерім. 4-ші стадия ма? 4-ші стадия, рак желудка, язвенный дефект, клеточный вид. Солай мен осы астанаға мен басында өзім жүгірдім. Сіздерге енді мен басынан бастап айтып берейін, мына жерде түсінбей отырған. Гүлзира, жаңағы диагнозды дұрыс қоймады деген жерден айтыңызшы. Диагнозды дұрыс қоймады деген жерден сізге айтып бергенде, мен келдім ғой, неге Алматыда приступ беріп түсем. Сол жерде тұрады, ол кісілер 6 июнь күні больницаға түсем. Алматы облысында, Алматы қаласында. Сол жерден маған тұрады, қарайды, биопсия. Мені приступ қоймай атыр. Обезболивающий салыватыр, салыватыр. Ешқандай обезболивающий көмектеспейді. Ол кісілер де түсінбей атыр. Мынау не приступ депті. Содан УЗИ-ге түсіреді, УЗИ ұстатпай атыр бүкіл. Содан мына мен операциядан кейінгі мына уже не істеген, мынау шишка опухоль өсіп кеткен. Мынау өсіп жатқан опухольді олар опухоль деп білмеген. Менің өзім ол затты мен неден кейін, операциядан кейін қалған із екен дегенімді жүре бергем. Ал оказывается, ол ісіп жатқан бәрі опухоль екен. Енді айтайын дегенім, содан жаңа биопсия алмады. Егер де сол моментте биопсия алғанда, енді ол мысалға мен врачтарды бұл жерде қатты бүйтіп, ойбай, сіз кінәлісіз деп жатқан жоқпын. Бірақ деген ол моментте, момент қой, бір момент. Мысалға менің бүкіл өмірімді сол парақ өзгертіп жіберді. Мысалға да, ол маған тұрды, язва желудка деп қағазды берді, мен сол язва желудкамен астана Ақтауға ұшып кеттім, 8 күні, 9 күні таңертең тағы да приступ береді, тағы больницаға түсемін. Ол кезде тұрады, ол кісілер ана қағазбен қарайды мені, документті қағазбен қарағаннан кейін, ой, сізге уже не беріпті, тем более Алматы болғаннан кейін Ақтау оны тексермейді. Келді да мені соған жатқызады, сосын жаңа система салып бастайды, система салып бастағаннан кейін уже таблетка не істеп бастайды, жазып назначение жасайды, уже язваға да емдеуге язваның емін бастаған кезде менде су іше алмай қаламын. Содан олар қайттан приступ басталады, ол кісілер түсінбейді, не болып жатыр дейді да МРТ түсіреді ғой. Мен асқазанмен барып тұрмын, МРТ, при чем тут МРТ? КТ-ға түсіршіш. Сіз ғой медик, мен емес жалпы да. Енді содан кетті МРТ-ға түсіреді, МРТ-ға түсірген кезде ол жерде менде абсцесс печень, білмеймін каким-то образом появилась. Ну, я не знаю, маған оны ешкім көрсеткен жоқ, мен оны өз көзіммен көрген жоқпын. Абсцесс печень деді, а дедім, мен б деді. Соны тұрдым да, менде Жиган Галиевич, мен жасаған хирург, мен айттым, Медет аға, қазір жасамайсыз маған, жаным қиналып баратыр, не істеймін? Қазір жасамайсыз операцияны, мен 4-ші жасан секіріп өліп кетемін.
потому что ол боль чувство нести бол шыдау мүмкін емес. Шыдау мүмкін емес. Это был кадмга. Гүлзира, енді я қазір біздің хабарымыздың басталғанына 10 минут өтіпті. Біздің хабарымыз 1 сағатқа есептелген, өкінішке қарай. Енді бұл аурудың жүру барысын айтсақ, өте ұзақ болатын секілді. Қазір сізді тыңдап отырсақ, енді мына жақта мамандар бар. Жалпы бүгінгі сізді шақырып отырғанымызда осындай қатерлі ісік ауру 4-ші стадия. Жолдасыңызбен келіп отырсыз. Бұл хабарға келіп, соны айтудың өзі өте үлкен ерлік та. Енді жаңағы дәрігерлердің диагноз қоюында әрине бізде үлкен мәселе бар. Біз оны қазір студияда талқылайық, бірақ дегенмен де әңгімемізді осы бір бағытқа қарай бұрсақ, сіз егер қарсы болмасаңыз, иә? Қазір TikTok-қа видео түсіріп жүрсіз. Сондай енді бұны дені сау, денсаулығы күшті адамдардың өзі де бұлай ашық жарқын жүре алмайды, мысалы 12 мүшесі сау адамның өзі. Күшті қайдан алып жатсыз? Сіз жаңа мүмкіндік деп айттыңыз ғой, бұл бір қайрат, күш керек қой бұған, шыны керек. Басында өзіңізді тастап жіберген. Басында мен өзім тастап жіберген едім. Бір мүмкіндік ретінде қарадым дейсіз ғой. Содан маған жаңағы кетіп баратқан кезінде айтқан сөзі бар Салтанат Асқарованың. Какая разница, когда ты умрешь? Живи сегодняшним днем, бүгін а завтра что будет, даже ни ты, ни я не знаю. И вот этот, мен келдім, сындым, құладым, этот. И потом этот же толчок. Вот мына сөз да адамды. И правду, мен, например, есін алына шықса, например, көріп отырсың ғой, көп жағдайлар, көп авария болып отқан. Мен просто мына жерде медицина жақтан айтқым келетіні, ұстамасын, адамды жынды қылмасын, мына қарапайым халық, например, мен жағдайым жоқ, ақшам болмай, например, да, мен мына страховка, медстраховка. Мен ақшам болмай, мен қалдымады, мен учетқа тұрғызған жоқ, мен сол жайында айтып кеткім келеді. Сонша қалып бара жатыр. Гүлзира, онда уақыт бөліп, сіздің түсірген TikTok-ыңызды бір көріп алайық, отбасыңызды. Жалпы медициналық жағын біз қазір мына жақта Мұхтар Есенжанұлы отыр, онкоп психологтар келіп жатыр. Ол кісілермен міндетті түрде талқылаймыз. Қазір енді осы сіздің оптимистік видеоларыңызды бір көріп алсақ, кезек берсек, экранды қарасақ. Былай қарай, міне мына жақта қарай. Яғни тағы қайталанып беріліп жатыр екен. Әріптестерге рахмет. Сіз енді TikTok-ты қашан түсіре бастадыңыз? Балаларыңыз, жолдасыңыз ғой? Балаларым ұялшақ менің шамалайын. Бірақ өздері тығылып түсіреді. TikTok-ты отырады. Жалпы қызым ғана, балам отырмайды. Балам уақыт жоқ оған. Баламыздың. Дерт жанды да, тәнді де ауыртатын сондай қатерлі дерт қой. Бірақ іштей ауырып тұрып, көңілді көріну қаншалықты қиын? Енді мен айтайын, мен сосын бір күні намаз оқып болып отырмын да, сіңілім қасыма келді, намаз оқып, мен ауыр приступ болып отыр, как раз жолдасым келіп жете алмай отыр маған Алматыдан Ақтауға. Содан сипалап отыр, сосын жылап жатырмын да, е Алла деймін да, жұрттар біреу лампочка придумал, біреу паласты придумал, біреу хоть стенаны, эмульсияны придумал. Неужели мен бір зат придумывать етпеймін мына өмірде, пайдасыз кетемін. Ешқандай пайдам жоқ адамға. Не сонда бала туы ма, баланы кімде тумайды, ете туып кетеді баланы деп та. Енді мен өзім сондай адаммын. Өмірге көзқарасым менің мүлдем басқа. Мен жаңа ойбай балам азан кешке дейін баласын қайғырып отыратын әйелдерді түсінбеймін. Айналайын, сен толықшы қандай сен? Сен ауырып, қайғырып отырғанда, ай, балаң күшті болып, бақытты өмір сүрмейді. Сен бірінші әйел адам, сен мықты болу керексің, дұрыс емес пе? Мен Аллаға мыңда бір шүкір етемін, что асында жолдасым бар. Жолдасым көп нәрсені басынан өткізді. Мен ауыр адам мен ғой жалпы да, бірақ ауыр адам осы сияқты олады. Ауырғаннан аярған күштірек дейді ғой. Айтады ғой, если чувствуешь боль, дейді, значит ты человек, дейді. Если чувствуешь чужую боль, дейді, значит, нет, если ты, говорит, чувствуешь боль, значит, ты живешь, дейді. Если ты чувствуешь чужую боль, значит, ты человек, дейді. Мен осы жолдасымның адамгершілігіне ризамын. Сондықтан ана айтқым келетіні тоже бәрін айтып бергім келеді. Чем мына жерде бар ғой, қасындағы мына жарын тастап кеткен адамдарды да көрдім. Әйелін жаңағындай больницаға 2 жыл бармай қойған, мен жолдас қызымның күйеуі келмей қойып 3 жыл болды, например, ажырасып кетті. Ондай жағдайлар өте көп та. Мен айтқым келеді сізге, сіз үшін күйеуіңіз, әйеліңіз балада туып беріп жатыр, ыдысыңды да жуып беріп жатыр, тамағыңды істеп беріп жатыр, айналайын,
тірі қалғанша жанында болшы іштепті. Енді қазір Диас Мұрзантта хабар барысында әңгімеге тартамыз. Өте керемет сондай бір тамаша жоба екен. Енді Мұхтар Есенжанұлы, сіз мамансыз, үлкен дәрігерсіз, осы онкология саласында Қазақстандағы ең ірі мамандардың бірсіз. Жаңағы диагностика мәселесінде неге бізде осындай проблемалық тұстар көп? Не дейсіз осы ауруға байланысты? Бұл жерде Гүлзира ханымның қай мекемеде жаңағы асқазанын тексертіп, жаңағы айтылған диагнозды қойғанын мен құжаттарын көрген жоқпын, бірақ енді кез келген жаңағы сондай зерттеуге бел байлаған мекеме, оның жаңағы дәрігері арнайы алгоритм бар. Мысалы, егер асқазанның шырыш қабатында жаңа жара, язва деген жара, сол жараны көрсе, ол міндетті түрде биопсия алу керек. Енді ол жерде ол неге, оны неге алмаған, ол әріптесімізбен бөлек әңгіме шығар. Бұл жерде жаңағы ондай диагноз қою кейде қиынға түседі. Өйткені жаңағы жараның бірнеше жерінен алу керек. Ісіктің де, мысалы қатерлі ісіктің бірнеше жерінен алғанда ғана диагноздың түбіне жетуге болады. Нақты диагноз. Енді кешіріңіз, сөз беріп қайтадан сөзімді алып жатыр демеңіз. Себебі қазір бізде тікелей эфирде жарнаманың уақыты келген екен. Жарнамадан кейін міндетті түрде сізге қайта оралам, сіздің пікіріңізді тыңдаймын, сосын осы тақырыпты ары қарай талқылаймыз. Ал қазір хабар арнасында тікелей эфирде жарнама. Бағдарламаны жалғастырамыз. Мұхтар Есенжанұлы, жаңа өзіңіздің сөзіңізді бөлдік, әрі қарай сабақтасаңыз. Жаңағы қатерлі ісіктің диагнозын қою үшін жаңағы күдікті мүшеден асқазан болсын, өңеш болсын, басқадай мүшелерде пайда болған жара ісік болса, сол жердің бірнеше жерінен анализ алуға тырысу керек. Бұл қанша уақытты алады? Шамамен қанша уақыттан қоюға болады бұл диагнозды? Енді ол алғаннан кейін бір аптаның ішінде қорытындысы, бірінші қорытындылар дайын болады. Одан кейін егер одан анықталмайтын болса, тағы қосымша тексерулер болады. Гүлзираның жағдайында бір жарым жылдан кейін барып қана обыр екенін айтқан. Бұл ретте дәрігерлердің салғырттығына жол берілген деп айта аламыз ба? Енді мен бұл жерде құжаттарында көрмей, бұл кісіні ол кезде көрмей, сарапшы ретінде айта алмаймын, өйткені бір жарым жылдан кейін ол жаңағы ол жерде мүмкін жара болды. Бір жарым жылдың ішінде, басқа диагноздар болған. Басқадай бір себептермен ол ары қарай қатерлі ісікке айналып кетуі ықтимал. Гүлзира, айтыңызшы, диагноз қойғанда қалай қабылдадыңыз? Дәрігерлер бірден ашығын айтты ма? Естіген кезде. Жоқ, мен Астанаға ұшып келдім. Айттым осының алдында. Астанаға ұшып келдім, жолдасым Алматыда қалды, мені Алматыдан шығарып салды. Біз енді ол моментте енді карантин болды, жұмыссыз болып қалдық, қаражат жағынан да. Енді жалғыз өзім пришлось келуге. Сосын осында келдім, иншалла содан барып, неге, таныс арқылы. Бәрі таныс арқылы болды, бәрі бір-біріне посадействовали дейді ғой. Ақтауда нейрон деген поликлиникада сол жерде ФГДС түсіретін жігіт маған өте көп көмектесті сол жерде. Тұрып та мына жақта Қанат Өмірзақұлы деген бар, не деген халық онкология центрі ма, сол жерде Қанат деген кісі менен биопсия алған кісі сол болды. Сол кісі маған, ол кісі диагноз қоя алмады. Ол кісі мені деген жарты сатым 40 минуттай жаңа биопсияны ұзағынан алды. Содан ол мен арыз жазып, немді алып кеттім жаңа флаконды, қалай да стекляшка дейме, соны алып кеттім. Содан барып, неге жіберді мені Қанат Мырза? Морг па, қай жерде екен білмеймін, адрестарын бәрі өз жері жазылып тұр. Сөз жерге жібереді, сөз жерде лабораторияға жібергенде сөз жерде ма айтады. Шығатта сіз бүгіннен бастап, бүгіннен қалмай жаңа химияға жатыңыз. У вас уже, вы уже опоздали дейді. Кеш қалдыңыз. Да, кеш қалдыңыз. Тездетіңіз, у вас типа тяжелый вид, клеточного вида, бір нәрсе. Мені, білмеймін ғой, мен тұрдымда, енді адам деген рақтың депті, енді, мен подозрение, менде болды, что мен сонда ауырым. Бірақ, ешқашан мойындамай бардым. Мен әлің кеде мойындаған жоқ, басында сымп қалғаным болмаса,
одан кейін қайтан есім жиып алдым. Бірақ енді сол моментте сол кісінің өте көп көмектері тиді. Ол кісілердің жаңында бір-біріне ол кезде карантин кіргіздірмеді, жасамайды, через стационар. Мысалға да, оның бәрі өте қиын жағдай болды сол моментте. Но енді одан кейінгі жағдай, что жаңа медстраховкасыз мені қабылдамай барыңыз. Гүлзира ханым, осы жерде айтайыншы, сіз қазір бізге оңайлықпен айтып отырсыз ғой, менің үш ай ғұмырым қалды деп. Дәрігерлер осыны сізге ашық айтты ма? Жоқ, қараңыз, сізге айтайын дегенім, маған бітті. Мен айттым, шыныңыз айтыңыз, бір ай өмірім қалды ма? Екі ай өмірім қалды ма? Үш ай болса, үш ай. Сізге бетіңізге айтты, сосын бұрылып, үйге қайттыңыз ба? Жоқ, мен сол жерде отырдым, жылап, есім жидым, шықтым, сосын ойландым, не істеймін, қалай қылам, жолдасыма звондадым. Ауыр дертке шалдыққаныңды естуде, естіртуде оңай емес қой. Дәрігерлік практика мен этика не дейді бұл тұрғында? Біздің елімізде бұрыннан қалыптасқан жаңағы дәстүрдегі болады, немесе ұстаным, қатерлі ісікке шалдыққан адамға сізде осындай диагноз деп ашық айтпайды. Айтпаймыз бүгінгі күнде. Вот сол қателік қой, аға, кешіріңіз. Түсінікті. Ол қателік, потому что сіз мысалға сіз мен маған подозрениемен маған сіз подозреваетесіз на онкобольной деді да, мен подозрениемен қой қайдағы, мен басым ауырмаған адам, мен қалай онкобольноймын деп мен содан мән бермей ол кісінің документін бәрін жойып сол жерден мен тоқтатып қойдым. Мен мысалға, егер ол кісі маған сол кезде, например, жаңағы нейронға барған кезде онколог маған айтқан кезде, сізде у вас подозрение, маған айтады, либо ақшаңыз болса шетелге, ақшаңыз болмаса Алматыға барыңыз дейді. Сен маған үкіметке жіберсеңіз болмаса да, мысалға документ дайындайсыз, білесіз, мысалға бірінші рет мен айтып тұрмын, мен бірінші рет ауырыптым, жасым болса 32, ол кезде 33-ке енді келіп отырған кезім. Мысалға да, мен жасым 33-те, 34-те емес, кстати. Сосын айтайын дегенім, аға, мына мен бұл жерде сұрап алдым. Онкологты сіз кінәламаңыз бұл жерде. Мен сұрадым соңында. Өйткені мен жаңа подозрение, мен доп сияқты сіз подозреваетесь, сізде гастрит. Мен түбіне дейін мына жерде ақшамды шығындап, мен өзім жүгірдім. Мына жолдасым кредитке кірді, например, да, айтып халық бар бір нәрсе қылып, соның шешімін да, например, түпкі анализді мен солай алдым. Потому что мен диагнозым ешкім қоя алмай атыр. Өте қиын болды. Қанат мырзаның өзі де, например, шақыруға болатын еді, өзі сіздерге айтып беретін еді. Например, ол кісі келетін еді, отказ бермей. Енді мен айтқым келгені, бұл жерде мен ана кісіден сұрап алдым. Айналайын, айт, мені мазақ қылмаң. Менің бала шағамды ертең күнде далада қалдырып кете алмаймын. Сондықтан сіздер дұрыссыңыздер. Мына жерде жаңағы врачқа келіп, сіз үш ай қалыпты екен деп, мен жұртқа зиян тимесін. Маманның пікірін. Бұл жерде жалпы қалай болу керек? Мен сізбен келісемін де бір жағынан. Өйткені, мысалы, шетелдерде ауырған адамға бетіне айтады, нақты айтады. Сол күні сізде осындай сырқат, осындай ем алуыңыз керек деп. Бірақ біздің бұрыннан айтып отырмын, қалыптасқан менталитетке сай ма? Халықтың арасындағы менталитет түсін ұғыным дейді. Ол бойынша кісіге тікелей айтпайды. Ол адам ертең жаңа сынып қалуы мүмкін. Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, терезеден секірмін деп айттым деп. Сол сияқты жағдайлар болуы мүмкін. Өйткені біздің адамдар ондайға әлі үйренбеген. Бірте-бірте оған келетін шығармыз болашақта. Бүгінгі күні мен бір жыл емес, талай жыл жұмыс жасап келемін. Маған кездескен адамдардың ішінде, біз менің алдыма келгендердің ішінде, маған диагнозымды анық айтып берші деген бір адам болған жоқ. Әр адам қорқады, үрей тұрады ар жағында. Бізге онкологияға келгеннен кейін ар жағында бұның артында жаман ауру, жаман ауру деген біздің қазақтың сөзі бар ғой, диагноз туралы, осы диагноз туралы. Сондықтан бұл жерде, сізге, сіздің жаңа психологиялық ахуалыңыз, психологиялық негізіңіз жаңа қабылдап, оны да өзіңіз айтып отырсыз, сындым деп басында. Сондықтан бұл жерде ол енді қазір ол үлкен философиялық ұғым, мысалы біреуге айтуға болады, біреуге айтуға болмайды. Сондықтан бізде жаңағы сізде подозрение, күдік деп айтқан нәрсе, ол дұрыс. Адамның, дәрігердің сол диагнозға толық көзі жетпейінше ол диагнозды жариялауға болмайды. Туысқандарын айту керек, жақындарын айту керек. Сіз күдік дегенмен, например, сізге, сіз маған келіп тұрсыз, сіздің ешқандай медицинаңыздан хабарыңыз жоқ. Сіз маған, например, как пациент ауылдан келіп тұрсыз, мен врач, мен сізге айтамын,
сізде күдік осындай онкология. Сіз онкологияны қойшы, айналайын шырам, кетесіз қолыңыз сілтеп. Ондай адамдар бар, аға, өте көп. Сіз айтасын, бізде Маңғыстау облысында, мен ОДД-да чатта қазір, например, бармын да, 200 адам бар. 200. Сіз ойламаңыз, біз онкобольных нас очень мало. Ну просто оларды емдейтін возможность жоқ. Бізді келетті айналып келіп медке тұрады жаңа больницаға. Ол жерде азынан кешке дейін система салады, ол жерде көретін я телевизор жоқ. Платный полик, не бар жаңандай? Палата бар, платный палатаға кімнің жатқысы келеді күнде 3000 теңге ақша төлеп. Тегін палата тұрған кезде жалпы дұрыс емес пе? Сондықтан деген, например, онда условия жасалмаған. Например, біз аз, бізде деген, например, не керек? На адамда еш нәрсе керек болмай қалады, жалпы кішкене өмірін қалып деген кезде мені ұстап қалған арман. Мен осы уақытқа дейін армандаған жоқпын, потому что бәрі жанымда болды, баламда болды, балашамда болды. Мен, например, үйім жоқ болса да үйді армандаған емеспін осы уақытқа дейін, басым аман болсын. Бәрі болады, иншалла, мен балам ертең баламыз президент болады, баламыз біздің депутат болады. Сондай арманмен де қазақпыз ғой. Бірақ деген сонда да ондай екен деп бізді бөлек алып сыпырып тастауға болмайды. Насчет медстраховка, нені ойлану керек адамдарға, халыққа өте көп. Иә, осындай ауру бар адамдарға ерекше көзқарас керек дейсіз ғой. Әрине, бұл жерде Мұхтар Мырзаның айтпағы сол ғой, жалпы көңіліне қарау керек, содан бастау керек деген нәрсе ғой. Мұндай кезде адам өзін айтпай, жақын туыстар мысалы, егер жаман ауру деп те айтады ғой. Гүлзира ханымның жанында азаматы жолдасып келсе, бүгісінде шығарып қойып, ол кісіге көз жеткіземіз. Оғысын арғарай тексеру керек. Негізі реті солай болу керек қой. Енді кейбір мамандардың тәжірбесі, өмірлік тәжірбесі жетпей жатады. Психологиядан кішкене хабарсыз болып жатады. Онкопсихологқа сөз берейікші осы кезде. Қатерлі ісікке тап болған адамды қалай дайындау керек? Енді обыры ауруы ол адамға естіген кезде әрине ауыр болады. Психология бойынша онкологияда бізде 5 стадиясы бар адамның даже диагнозды қабылдауы. Біздің өзіміздің кейіпкеріміз айтқанда ең бірінші ана диагнозды естіген кезде адам шоққа түседі. Яғни сенбейді. Бұл ауру мен емес деген сияқты. Екінші жаңағы агрессия дейміз, адам ашуға түседі. Мен неге ауырып қалдым, неге қазіргі уақытта деп. Үшінші стадиясы саудаға түседі, мысалы дәрігерге. Мен мына обследованиені өтсем, маған көмегі бола ма, маған диагноз қоя ала ма деген сияқты. Төртінші стадия депрессия, себебі адам ол кезде больницада жүреді, жан жағын көреді, адамдарды көреді. Ол бір депрессивті күйге түседі. Ең соңғысы ол дейтін қабылдау. Яғни негізгі пациенттің саналы түрде өзінің диагнозын қабылдағаны дұрыс. Себебі адамның өмірі өзі өмір сүреді, өзінен басқа ешкім ол үшін күресе алмайды. Ал енді жаңа жақын туысына айту хабарын, диагнозды айту деген сияқты, бізде енді әр адам индивидуальны, әр адамға подход әр түрлі. Бір адам дайын болады қабылдауға, диагнозды естуге, бір адам дайын емес. Тіпті мысалы біздің хирургияға пациент түседі ғой, біздер обход жасаймыз таңертеңгілік түскен бойда. Қалыңыз қалай, қалай түстіңіз, немен түстіңіз, қандай информация біледі ол онкология жөнінде. Тіпті онкология больницасында білмейтін адамдар да бар, қайда жатқанын бізде. Жаңа туыстары өздері емдеуге алып келеді. Содан кейін жаңа сіздер мысалы айтып отырсыздар, болмаған диагнозды алдын ала дәрігер айта алмайды. Себебі операция болады, операциядан гистология жіберіледі. Гистология шыққаннан кейін ғана адамға толықтай жаңа диагнозды айтуға болады. Оған дейін біз адамды үміттендіреміз жақсы нәрсеге. Тіпті операцияға келгеннің өзінде де ол доброкачественно шығуы мүмкін. Сондықтан адамға сразу онкология деп айтып, ол адамды қорқытып қажеті жоқ. Ең бірінші толық диагноз алу керек, содан кейін ғана информация беру. Информация бергенде де бізде кейбір уақытта туысқандар айтады, мысалы, операция болды, шықты, химиотерапияға бару керек. Химиотерапия ауыр түрі. Бірақ туысқандар жаңа өзіне айтқысы келмейді пациенттің. Біз айтпай ақ қойсақ қалай болады? Айтпаған жағдайда күмәнданып одан сайын құсаланбайды. Әрине, себебі химия алған кезде бізде кейбір химия. Ол ертеңгі кешке біледі ғой. Ол әрине біледі. Себебі химия алған кезде адамның жаңа шашы түседі, состояниесі кішкене төмен қарай түседі деген сияқты. Бұл жерде адам өзі саналы түрде өзі аяққа нықтыру керек. Бұл химия алғаннан кейін адам өзінің өміріне қайтып оралу керек. Сол себепті жаңа біздің кейіпкер сияқты әрине өз өзіне нық болу керек. Бірақ кейіпкеріміз сияқты үнемі
пациенттің жанда туыстары болмайды, көрелер тұрмысқа шықпаған болады, балдары жоқ деген сияқты болады. Сол кезде стационарға түскен кезден бастап, емі біткенше біздер психолог мамандар, әлеуметтік мамандар бар, бізде бірге сопровождать етеміз дәрігермен бірге. Бұл жерде ұжымдық жұмыс қой, дәрігер басқа жаңағы түгел командамен бірге пациентке көмектесу, яғни пациенттің жалғыз еместігін, жалғыз өзі күреспейтіндігін түсіндіре білу. Енді Ақтау қаласында білмеймін әрине система қалай екен. Жақсы, енді жанды қолдауы Диас Мырза, жолдасы, ересек балаларыңыз бар, екі балаларыңыз, біреу 10-да, біреу 12-де деп отырсыз. Әрқашан қасында қолдайсыз, көмектесесіз, қиындықтар да бар шығар. Тағы да көмектесетін жандар бар ма? Я бар, айтайын дегенім, көп рахмет айтым келеді. Көп адамдар хабарласты, осы TikTok-ты көріп, бір-бірінен естіп, колдап. Было такое, что люди сами звонили и предлагали свою помощь. Помощь, да? Да, предлагали свою помощь. Было очень приятно. Было приятно слышать, что знать, что есть люди, что мир не без добрых людей. Мы прошли очень такой период, очень сложный период. Может быть, это кто-то даже не поймет, но химиотерапия, это я просто видел своими глазами, это ужасная вещь. Это ужасная вещь, это человек становится уже... Сізге де ауыр соққы болды. Да, ауыр болды, өте ауыр болды. Бірақ көп адамдарға рахмет айтым келеді. Қалай болса да, поддержка, да, кто-то помогает финансово, кто-то помогает... организовать ту же. Диас Мырза, өзіңіз сияқты, Гүлзира сияқты науқастар көп қой. Олардың да жолдастары, жақындарына не айтасыз? Қандай қолдау керек? Шыдау керек десе. Иә, терпение, шыдау керек. Шыдау керек. Әрқашан жаннан табылу керек, иә? Болады, сырып болады, очень, например, уже ялласын, депрессия, да, может, до туалета не могу доехать, дойти, например, да, болады, например, рвота, жаңа химиядан, как мясо болып қаласын, етті, жатқан, да, вот, сөзі жолдасынан ялатыным, сол мен аяққа тұрғызған жалпы жолдасым, біріншіден Алла, одан жолдасым, одан кейін мына мен TikTok-ырдағы Құдай салған оқырмандарым, қамқоршыларым, халқым да. Өте қамқор, бәрі шығарып салып, күтіп алып, өздері жинап, кеше, например, әйтеуір билетке деп, не деп, жаңын шырып, например, жаңа да тамақ күтіп алып, есігін алып, неден, аэропорттан, тоже подписчигім, Майдина қызымыз, журналистіміз, таңғалып атыр, қандай керемет жандар деп, сондықтан олы кісілерін бәріне Алла разы болсын деймін. Осы біздің халыққа рахмет дейміз. Енді осы тұста тағы бір мамамен скайп байланысқа қосылайық. Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институтының бөлім меңгерушісі Толқын Тәжден қызы. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Енді біздің хабарымызға қатысып отырғаныңызға алғыс айтамыз. Алғашқы сауал мынадай болмақ. Онкологиялық науқастарды емдеу мемлекет есебінен жүргізіледі, солай. Ал диагноз нақтыланғанға дейінгі диагностика ақылы ма? Жоқ. Бізде негізі мемлекеттік бағдарламаның несінде ерте анықтау науқастарды. Сол бойынша онкологиялық ауру анықталғанға дейінгі бүкіл жүргізілетін іс-шаралар, яғни ерте анықтау онкология, бұл тек тегін жергілікті емханаларда жүргізіледі. Бізде енді ерте анықтау бойынша үш бағдарлама бар. Оның біріншісі бұл сүт безі қатерлі ісіктерін 40 жастан 70 жасқа дейінгі аралықтағы әйелдер скринингтен өтеді, маммография. Бұл жергілікті емханада маммография өту 4 жылда бір рет. Жаңа айтқан 40 жастан 70 жасқа дейінгі әйелді адамдарға жүргізіледі. Екіншісі жатыр мойнының қатерлі ісігі. Я ол 30 жастан 70 жасқа дейінгі аралықта. Я бізде скрининг енді түсінікті. Қазақстанда осы обыр бойынша біз өте статистика сондай өте қиын ашығын айтқанда. Ауру көп, диагностика мәселесі де қиын, қанша орталық ашсақ та, қанша мемлекет қаржы бөлсе де, экология ма, әлде
бізге белгісіз септерге байланысты халық өте көп ауырады. Енді мынадай сауал сын көп айтылады, я түсінікті. Бір ғана мысал, жаңа Гүлзираның асқазан жарасы деген дүниесі. Біз енді Денсаулық сақтау министрлігіне хабарласып, маман сұраған кезде осыған байланысты комментарий айтатын, сіз өзіңізді сұнған болатын, сондықтан осы сауалды тікелей сізге қоюға мәжбүрміз. Гүлзираның жағдайына қатысты, медициналық көмектің сапасы мен дәрігерлердің біліктілігіне қатысты тексеру немесе содыл бір жұмысты ары қарай жетілдіру деген нәрсе болуы мүмкін бе алдағы уақытта? Әрине, сіз оған тікелей жауапты емессіз, дегенмен де министрлік сізді нұсқады. Бұл бірінші сұрақ, екінші сауал, осы диагностика мәселесін біз қалай жетілдіруіміз керек? Әлгі қамданса адам ертерек, онда оның денсаулығы да жақсы болады. Гүлзираның мысалында енді бір жарым жылдай уақыт кетіп қалған. Мүмкін жарайды, енді Гүлзираның өзінің организмі де соған бір себеп болған шығар, енді диагноз қоюға қиын болған шығар, объективті себептер де бар шығар. Не дейсіз? Негізінен бұл ісіктің түріне байланысты. Бізде мысалға әртүрлі себептерге байланысты негізі төрт себебі бар науқастың бізге не себептен асқынған сатыларында келетінде. Оның бір несі жаңа айтыватсыз өзіңіз әртүрлі салалардағы бірінші звено дейді ғой, бірінші емханада отыратын дәрігерлердің несінің действительно жетіспеушілігінен, біліктілігінен төмен байланысты. Оған байланысты бірінші, да? Екіншісі, науқас негізі өзі кеш сатыларында анықталатын аурулар бар. Бұл көбіне жаңа айтқандай іштегі болатын ағзалардағы қатерлі ісіктер. Соның ішінде асқазанда кіреді оған. Үшіншісі, бұл науқастың өзінің скрытое течение дейді ғой, да, өте сыртқа білінбей, тек кеш сатыларында ғана анықталатын. И үшіншісі, төртіншісі, бұл науқастың өзінің кеш келіп қаралғанына байланысты. Бізде мысалы 60% сонда қате менің кешігіп келіп қаралғанында болып тұрған. Иә, соны сізден түсініп отырсыз. Қате айтып отырсыз. Мен емес бұл жерде қате. Жоқ, бұл жерде Гүлзира жалпы себептерін айтып отыр. Сізге қатысы жоқ бұл. Жалпы халықтың неге көп ауырады деген. Жалпы себептерін аралайтын тұрмын. Осы төрт себеп, иә. Демек енді Гүлзираның жағдайында жаңағы бірінші себеп қой. Жақсы, енді мұнда білікті мамандар отыр, бізді денсаулық сақтау министрлігі жалпы жұрт көріп отыр, осы ақпаратты ескеру керек деген ойдамыз. Рахмет сізге, жұмыстарыңыз табысты болсын, енді мына халыққа шипалы жұмыстарыңызды ары қарай жалғастыра беріңіздер. Ақпөпе, ары қарай сізде. Енді тағы мынандай сауал, Мұхтар мырза, жаңағы диагностика дедік қой, осыған біз қатты мән беруіміз керек секілді. Енді жақсы, білдей үлкен институттар бар, сіздер сияқты мамандар бар. Дегенмен де осы жергілікті жерлерде осындай мамандар, өмір көрген тәжірибелі азаматтар жетіспейтін сияқты. Осыны қалай үйлестіруіміз керек? Жалпы медицина обыр шынымен де өте көп қазір. Жалпы медицинаға келген адам, дәрігер болсын, басқа медицина қызметкерлері үздіксіз білімін жетілдіру керек. Үздіксіз. Ол бір. Екіншісі, жаңағы соған қатынасты мамандар асқазанды тексеретін әртүрлі құралдармен ол мамандарға қосымша білім беру керек. Ол институттың қабырғасында, университеттің қабырғасында басталу керек. Сол білімдер одан кейін жыл сайын оны жаңартып отыру керек. Жаңа әдістер болады, жаңа методикалар болады жаңа диагноз қоюдың. Мысалы, бізде жалпы медицина саласында сатымен бөлінген ғой. Бастапқы жаңағы біздің Алматыдағы әріптесіміз айтқандай, емханадағы бастапқы бірінші, ең бірінші медициналық көмек көлемі дейді. Ол жердегі дәрігерлерді жаңағы онкологиялық сырқатқа біліктілігін көтеру үшін күдіктілік дейді. Сол әр сырқаттың өзінің бір бейнелері болады, көрсеткіштері. Соған біз, мысалы, біздің орталығымыз қала бойынша методикалық орталық болып есептелеміз, әдістемелік. Жыл сайын біз әр емханаға барып, біздің орталықтың мамандары жалпы медицина саласында қызметкерлерге білім береміз. Жаңағы обырдың жеті түрі бар, көзге көрінетін түрлері дейді. Оған көп жаңағы
құрал жабдықты да керек жоқ, көп қаражатты керек жоқ, онды анықтау үшін. Сол сырқаттың жеті түрінің белгілерін үйретуге біздің мамандар бар, оқытамыз. Биыл мысалы, 20 жылы біз қала бойынша 500-ге тартам жаңағы адамды оқыттық. Емханалар бойынша 500 мамандай. Иә, өте дұрыс екен енді. Гүлзира ханымның тиктогын айтқым келіп отыр мен тағы да, Саят. Сіз оны бір өзіңізді алдаусыратып, еңсеңізді тіктеу мақсатында аштыңыз ғой енді. Қанша оқырманыңыз бар, қалай түсіресіз, монтажына бәріне жолдасыңыз көмектеседі ғой? Иә, күйеуімнің жолдасым ұстап тұрады, там Марусияны сауып отқанда. Маруся еді есегім ғой. Біреулер айтып күледі енді ол. Жолдасы маған Маруся деп ұрсатын еді ұрысқан кезде. Сосын енді маған ұрыспа, есекке де ұрсасын деп Маруся деп оны айтшы деп сөйтіп ойнап ойыннан ойын енді. Бүгін есектің сүтімен емделіп жатырсыз, сау малын ішіп. Бүгінгі күнде, бүгінгі таңда медицинадан қол үзіп, жаңағындай үміті жоқ деп үйіне келіп, жаңағындай үмітсіз шайтан дейді ғой жаңағы. Соңғы шанс мүмкіндіктің етегінен ұстаған мен сияқты адамдар, халық. Емделіп кетіп жатқан адамдар бар, жазылып кеткен. Сонша адамдар жазады маған. Емделіп кеттім, жазылдым. Да, 5-ші класс оқитын қыз бар Жангүлім деген де, даже өлең шығарып берген де мағанша. Сол қыздың анасына өзі донор болған. Например, маған айтады, сіз жазылып кетесіз, жазылып кетесіз, мен анама донор болғанмын. Тоже онкобольной да, анасы менімен құрдас. Например, көп келіншектер бар там, сол даже мен маған халық көмектесіп жатса, мен там жарқын немен, ал олай көмектеспей жатқан адамдар да бар. Білмей, жасырын жатып ауырып отырған. Сол адамдарға көмектессек екен деймін, мына біздің государство да, біздің мемлекет. Мемлекетте мен үмітімді ешқашан үзбеймін. Мүмкіндік беретін бір күні білем, бірақ осы мүмкіндік қой бұның өзі де, бір алланың өзі бір келе жатқан лестница дейді ғой. Сондықтан сол цепочка бір-бірімен сол кісілерге бір нем тиіп кетсе екен жақсылығымыз деп ол кісілердікі сияқты да, например, сол кісілер ғой себепші мен осы жерге әкеп тұрған, например, да. Алла тағала жол көрсетуші деген сияқты. Сондықтан деген жаңағы рахмет айтқым келеді ол кісілерге. Сіздің тиктогыңызды көрейік онда. Иә, видеоны бір көріп алайық, Марусяны көрейік. Көрмегендер көріп қызықтасын. Жоқ, жолдасы мен қазір. Маруся кейін. Отбасының видеосы. Осында видео түсіруге қанша уақыт кетеді? Уақыттарыңызды алмай ма мысалы? Мен де біз даже біз қайталап та қоспаймыз. А, бір рубльден. Бірді басамыз, сол қалай кетеді, солай кетеді. Потому что ол сол эмоцияны қайтадан қайталау это невозможно же, не так ли? Ну, енді что естественно затты сол жерде көрсетсең, ол адамға жүрекке жылы тиеді та, чем қайта-қайта кеп өтіріп. Енді екі балаларыңыз бар, иә? Бір ұл, бір қыздарыңыз бар. Жастары қаншада? 12-де, 10-да. 10-да. А, білуімше сіздер пәтер жалдап тұрасыздар, иә? Ақтаудан Алматыға келдіңіздер. Қазір Алматыда пәтер жалдап тұрасыздар. Ақтауда да солай, иә? Саят бұл өзінің бір арманы бар, айтқан сөзі бар. Пәтер алғым келеді деп. Балама үйлі болғым келеді деп. Иә. Енді ол әрине арманым, өткені мен кейінгі енді ұрпағымды далада қалдырып кеткім келмейді. Мен кезінде жаңа жерге де жер мәселесіне жердің артынан да жүрдік, үйдің артынан да жүрдік. Үкімет анаған қыстырады, мынаған қыстырады. Енді ол мен оны басшылықтан көрмеймін, ана төменге қарай ғой бәрі. Не мысалға жаңағыдай айтады ғой, ана жақта айтты миллион деп, а солай ма, 500 мың ба, а 300 мың екен ғой, а иә 200 мың, а 100 мың ба, а ладно 50 мыңмен шеше сал. Сол біздің қазекеңнің өмірі. Сондықтан айтқым келетіні, өйтіп алдамаңыздар, мына медстраховканың көзін құртайық деп әлде де айтамын, мына қаншама халық бар көмектесіп. Мен кеше соңғы ақшам болды қалтымда, айтып жіберейін, соңғы қалтамнан ақшамнан 60 мың теңге ақшаны есекте бір қызға есекке жібердім, мен сияқты ауырып отырған. Сондықтан деген ол көп қой адамдар. Мен айтқым келеді осы жерде, баспаналы болам деген арманыңыз орындалсын, тезірек орындасын. Бүгінгі эфирді көріп отырған жүрегінен мейірім кетпеген жанашыр жандар қалыс қалмай, көмек қолын созарына сенеміз. Енді студиямызға Харекет қайырымдылық қорының Нұрсұлтан қаласындағы ресми өкілі Ақтөре мырзаны шақырсақ. Ақтөре мырза, студияға өтсеңіз, қош келдіңіз дейміз. Мына диванға Гүлзира ханымның қасына жайғасыңыз, микрофонды алып сөйлесеңіз. Бүгінгі тақырыпты көрдіңіз, сіздің айтарыңыз, қандай қосар ойыңыз, ниетіңіз, тілегіңіз бар? Ассалаумалейкум баршаңызға.
осы радиома берекелі ортада қауыштырған Аллаға сан шүкіршіліктер болсын. Енді біз Қарекет қайырым қоры үш жыл болды жұмыс істеп келе жатқанымызға. 400-ден аса отбасына, мұқтаж отбасына баспанамен қамтамасыз еттік. Негізгі мақсатымыз сол әр қазақ баспаналы болса деген. Енді үш жылдың ішінде біз аралаған мұқтаждардың ішінде қаншама тағдырлар бар, қаншама тағдырын тәлкегіне түскен, сынаққа сынып қалып жатқан кісілер бар. Керісінше сынақтары мойымай, алғарай ілгері жылжып, тіршілігін дөңгелетіп алып кетіп жатқан кісілер бар. Енді кейбіріне біздің қолымыз жетпейді, қолымыздан келмейтін дүниеге ең құрғанда сөз жәрдем беріп кетеміз, оның өзі жылы сөздің өзі жанға жылу ғой. Енді Құдай Тағала сынақ берсе, әрбір адамға өлшеп береді. Көтере алатын сынақ береді. Осы пендем көтере алатын шығар. Осы дегенмен әр сынақтың артында, әрбір қиындықтың артында үлкен бір хайыры, үлкен бір жақсылығы бар. Алла Тағала қасиетті Құран кәрімде айтады, жаңағы бастарыңа қиыншылық келсе, артынан жақсылығын күтіңдер дейді. Сондықтан Гүлзира тәтемізге, ағамызға Алла қуат берсін. Мына ұрпақтарыңыз Құдай қаласа ел сыйлайтын, елді сыйлайтын үлкен азамат болсын. Осы өзіңізден қаншама жастар, қаншама ұл қыздар, бауырларыңыз үлгі алып жатыр. Осы бір сіздің жігерлігіңіздің, қайрат күшіңіздің осы тасып тұрғандығынан қаншама жастарға үлгі болып жатырсыз. Сіздерді көріп бізде әрине өмірге деген көзқарасымыз өзгеше бағытта өзгеріп жатыр. Дегенмен осы отбасыларыңызға амандық тілейміз, дендеріңізге саулық тілейміз. Өсіріп отырған періштелеріңіз Құдай қаласа осы елдің аманат жүгін көтеретін бірден бір аптал азамат болсын бұйырса. Айтсын. Енді біз текке келмейміз ғой. Бір қуанышпен келсек, бір халықтың аманатын арқалап алып келсек, әйтеуір бізге халық 500 теңге 1000 теңге садақасын салады, жомарттығын танытып жатыр. Мына қазақ бар жерде береке бар, қазақ бар жерде мейірім табылады, қазақ бар жерде жылулық табылады. Сондықтан мен осы бүткіл халықтың бүгінгі аманатымен табыстасам деп жатырмын. Жақсы. Осы Гүлзира анамызға, ағамызға екі бірдей бүлдіршінге біз кезекті Қарекет қайырым қорының 417-ші баспанасын ұсынсақ деп жатырмыз. Ой, мінекей. Осы тосын сый, сюрприз құтты болсын. Қарекет қайырым қорының кезекті баспанасы. Осы баспанада ұлдарыңыз ер жетіп, қыздарыңыз бұйжетсін бұйырса. Мінекей, енді армандар орындалады. Я баспана құтты болсын. Қоныстойда жолығайық енді. Гүлзира, дия сіздерге қуаныштымыз. Мінекей, мына азаматтардың істеп жүрген тірлігі өте керемет. Біздің бүгінгі хабарымыз... Мен ойлаған да жоқпын. Мен тіпті ойымда да болған жоқпын. Мен тек адамдарға жігерлендіріп, жаңа сенбей жатқан адамдарға айналайын тұрым ғой, мен аяқта жүрім ғой, сенде тұр, неге жатсың деп айтқым келіп келген. Сондықтан деген тіпті ойымда болған жоқ. Құтты болсын. Алла разы болсын. Құтты болсын. Біз енді 15 жыл болды квартирада жүрген, мен өмір көремін. Алланың қалауы болады ғой, Тәңірден бұйрық келмей, жапырақты үзіліп жерге түспейді. Осы сынаққа мойымай, қайрат жігеріңіздің мұқалмағандығына Аллахтың берген бір хайыры шығар. Құтты болсын тағы да. Құтты болсын, қайырлы болсын. Іші жаңа сырты малға толсын дейміз мына жаңа үйлеріміздің. Енді осы жігіттерге алғыс айтқымыз келеді, себебі асар деген ұғым бар, мейірімділік деген нәрсе бар. Осының нақты көрінісі енді, Гүлзира, құтты болсын үйлеріңіз. Қазақта жылу жинау дәстүрі бар ғой. Бұл бұрыннан ақ жаңа жетімін жылатпай, жесірін қаңғыртпай, қарындасын өзгенің табанына таптатпаған еліміз ғой. Сондықтан осы қазақтың ата дәстүрін, салт дәстүрін жаңғыртып, жылу жинап, елге баспана сыйласақ деген мақсатпен құрылған болатынбыз. Шақырамыз баршаңызды, Қарекет қорына 500 теңге 1000 теңге салсаңыздар, отбасыңызға берекесімен қайтарып берсе. Жақсы. Дия, сіз не дейсіз? Сіздер не дейсіздер? Топқа отыр ғой. Армандар орындалады деймін. Көп ауырлатқан адамдарға сынбасын деп тілеймін. Осындай такие поступки просто, я не знаю, сізге үлкен рахмет. Эмоции переполняют. Ладно. Жақсы, жақсы. Енді бізде
Гүлзира ханымның. Сіздің осы бір біздің хабарға дайындалған кезінде, біздің редакторларымыз, әріптестерімізбен сөйлескен кезде, Ғазизхан Шекербековпен кездескіңіз келді. Шағын тосын сый жасағымыз келді біздің. Достарға деген әнін сүйіп тыңдайды екенсіз. Ғазизханды көрсеңіз, не туралы сөйлескіңіз келетін еді? Жоқ, ана. Ол несімен қызықсыз? Ол өлеңді не істейтінім жағы. Айтады ол, бұлттанып тұрып, күндей көлемін. Доспен жұрт, доспен дұшпанға бірдей тілегім. Бір минут, қазір бір заузынан естегі шығарымыз осынды. Мұна дертім болмаса, мұнша досымның бар екен білмейді едім. Деген сөйтіп мені тиктокершілеріме сол өлеңді арнағым келетті, менің халқыма өкінішке. Я енді Ғазизхан қазір бізбен тікелей эфирде байланыста. Бүгін студияға келе алмады өкінішке қарай, бірақ скайп арқылы. Экранға назар аударайық. Я экранға қарайық. Ғазизхан, қайырлы күн. Қайырлы күн, саламатсыздар ма? Студиямызда сіздің тыңдарманыңыз отыр, Гүлзира ханым. Ғазизханға өзіңіз сұрақ қойсаңыз да болады. Сәлем жолдасаңыз болады. Мен әншілер көрсем, айтпалам өзімше, басқа басмайын ал. Әншілер көрсем, актер әнші көрем ол, менен бақыт адам болмайды. Білмеймін, қанымызда бар ба? Ғазизхан өлеңді айтып бересіз ба? Өтініш жасап отыр сізге, достарға деген әнді айтып берсеңіз. Тиктокершідегі... Я, дауысыңыз естіліп тұр, Ғазизхан. Тентек бастарын чатына арнадым деп. Гүлзираға және Гүлзираның оқырмандарына арнап, достарға әнін сұраймыз өзімізден. Ол гитарасын алып атыр, қасында отыр екен. Мен осы жаңа студияда отырып күттім, бірақ әнді бір жерге кешік баратқаннан кейін гитара машинаға сап алды да, жолда сөйлесеріміз. Тамаша. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Енді сіздің құрметіңізге, сіз сияқты мықты азаматшылар. Бізде чаттың аты бар тиктокта, тентек бастар деген, соларға арнап айтам дегенше осы өлеңді. Иә, солай болсын. Тентек бастардың бәрі ма? Ибрагимдердің несі жүрген ол. Ал әнтіңді айқшы. Дүниеге келмей қайда келесін, өмірдің білдім майда негесін. Достың алдында ағадал болсам, дұшпаныңнан да қайда көрісім. Басыма бүгін бақта қонады, тастай көңілім мақта болады. Бір жауым мені даттаған кезде, көп досым мақтап, ақта қалады. Бұлтан тұрып күндей күлемін, дос пен дұшпанға бірдей тілегім. Бір жауым менің болмаса еге, көп досым барым білмейтін едім. Бұлтанып тұрып күндей көлемін, дос пен дұшпанға бірдей тілегім. Бір дәртім менің болмаса еге, көп досым барым білмейтін едім. Рахмет. Сегісемде дұшпан мұрат қылады, жүзеге аспас бірақ бұлары. Бір жауым мені күлкі қылғанда, мен үшін көп дос жылап тұрады. Дұшпанға деген кетер бұл өкпе, достардың сөзі жетер жүрекке. Бір жауым мені жер қылған кезде, көп досым мені көтерді өкпе. Ғазизхан, көп рахмет. Осымен Алла разы болсын. Бір ауыз тілегіңізді естісек. Гүлзираға, біздің қонақтарға. Мен осылай сіздерге шығып, кішкене болса да осындай бір азғана уақыт қой, азғана уақытта кішкене әнімді айтып, әңгімемді айтып, әдемі көңіл күй сыйлап жатсам, күш қуат сыйлап жатсам, менен асқан бақытты жан жоқ. Сондықтан сіздердің хабар арнасына мені де осындай бір жақсы игі істің қасына қосқандарыңызға көптен көп рахмет. Гүлзира ханымға сізге табыс тілеймін. Бәрін жеңіп шығатыныңызға мен сенемін, себебі барлығы алла. Бірінші алланың қолында, одан кейін екінші өзіңіздің қолында екен өзіңіз жақсы білесіз. Сізге алла күш қуат берсін. Отбасыңызға тек жақсылық тілеймін. Ұйықты болсын, айтпақшы. Ау, дейді, айтпаңыз. Не зұрсын, үйлі болып кеткен. Қонаққа... Новоселеға шақырдым. Иншалла, иншалла шақырдым. Келем деп өгенесін беріп тұр, Ғазизхан келем деп тұр. Ғазизхан, көп рахмет. Алла разы болсын, табыс тілейміз, жақсылық болсын. Сізге де зор табыс тілейміз. Біздің хабарымыздың аяқталуына 3-4 минут қалған екен. Әдемі нотада, сондай көңілді нотада
аяқтайық. Жақсы әндер айтылып жатыр, үйлі болып жатырсыздар. Қорытындылай. Қуанышты, бақыты, вообще хабар, вообще тіпті де білмейдім, не болады. Не дейсіз? Не дегім келгенде, мен мына қазір интернеттің заманы ғой, мына заманда адамдардың бәрі бір-бірімен халық біздің айтады ғой, айтып отыр ғой мына бауырымда. Біздің қазақ деген ең керемет халық қой депті. Меған қазақта өзіміздің қазақтарымыз бар, қазақстандықтар, Қырғызстан, Өзбекстан, Украина. Мен жан жақтан қолдап атқан адамдарды, бірақ соларға да алғысымды шексіз қалғым келеді. Жаңа Қырғызстан бауырларымызға, жаңа Өзбекстанда бауырларымызға, бәрі олар мен үшін бар ғой, жаңағындай жазады, переживать етеді. Соларға да алғысым шексіз, олар күтіп отыр, YouTube-тан қарап отыр оларша. Тамаша. Сондықтан деген соларға, сіздерге көп-көп Алла разы болсын. Тіпті мен біз бұнандай ойлаған жоқпыз. Мен тек Алла мына жатырған, ауырып жатқан адамдар еңсесін көтерсе екен. Бір кішкене арманның етегінен, үміттің етегінен ұстаса екен деймін. Үмітіңіз үзілсе де, ешқашан жаңағындай бір болады, әйтеуір соны ұстаса екен, емделсе екен, жазылса екен, ауырмаса екен. Сіз не дейсіз? Отағасы ретінде. Давай включим. Давай включим. Үлкен махаббат қой. Айтасыз. Иә, барлығыңызға, иә, осында Астана, Нұрсұлтанға келгенімізге барлықтарыңызға рахмет айтқым келеді. Сіздерге рахмет. Иә. Гүлзираға, Мадинаға алғыс айтқымыз келеді. Иә. Біздің әріптесіміз. Иә, сіздердің әріптесіңіз Мадина, менің бажаға подписчицам ғой. Біздің бүкіл командаға алғыс айтамын. Иә, командаларыңызға рахмет. Жаныма денсаулық тілеп, армандар орындалады деп сенем. Бүгін жылайтын шығар. Бақыттан жылайтын шығар. Дұрыс. Бақыттан ғана жылайық бәріміз. Алла шипасын. Ағамыз соңында айтсын, бүгінгі студиямыздағы үлкен ретінде сізді тыңдасақ. Сосын Ақтөре мырза. Қорытынды ретінде енді барлық ауру адамның уайымынан болады ғой. Қазіргі уақытта бәріміз үйреніп қалған стресс депрессия дейміз. Оның артындағы адамның күнделікті жағдайда болып жатқан уайымы. Сол уайымды азайтып, организміміз өзіміз шаршаған кезде сигнал береді. Сол сигналды қабылдап, бүгінгі күнмен жарқын, жақсы болашақпен, жақсы үмітпен өмір сүру керек адам. Солай өмір сүрсе екен деймін. Себебі әрбір адам адамға стоп алып келеді, сол стопты қабылдай білу керек, соны ары қарай жалғастыра білу керек. Сіз де бір-екі ауыз сөз қорытындысаңыз. Аллаһтың құдіреті шексіз ғой. Кез келген сәт түрлі жағдайды өзгертуі мүмкін. Сынақтарыңызға жеңілдік берсін. Адам ақылымен сымбат, ұрпағымен қымбат дейді. Осы ұрпақтарыңызбен мың жасаңыздар, байқуатты болыңыздар. Мұхтар Есенжанұлы. Енді бүгінгі біздің кездесуіміз Гүлзира ханымның мынандай жағдайға ұшырағаны, осы сырқатқа, бірақ бұл жерде Гүлзираның өзінің жігері, өзінің талпынысы, одан кейін жаңағы Диас бауырымыздың махаббаты. Иә, үлкен махаббат. Иә, соның арқасында міне бүгінгі күнге жетіп отырсыздар. Енді біздің медицинада, жалпы онкологияда толық жазылып кеткен адамдар бар. Олар аз емес. Ондай мысалдар көп. Мысалы, мен осыдан 2 жыл бұрын бір адамға ота жасадым. 5-ші түрлі рак. Бір адамда 20 жылдық ішінде 5 рак шыққан. Бірінен кейін. Сол 5-шісін мен жасадым. Осы Алматыдан келді. Аман есен үйіне шықты, анда-санда хабарласып тұрамыз. Сену керек. Сондықтан Мұхтар Есенжанұлы үлкен маман. Эфирден кейін де байланыс орнатады, хабарласып тұрасыздар деген ойдамыз. Рахмет келгендеріңіз, аман болыңыздар. Ақбөпе. Ауырмайық, ауырған жандардан мейірімімізді аямайық. Қоғамда қайғы азайып, қуаныш көбейсін. Дертіне дауа іздеген жанның бәріне саулық тілеп, үміт үзбеңіздер дейміз. Шипаны Алла береді, сондықтан Алланың шипасынан үміт үзбейік, ауруымызды емдеп, ауырмауға тырысайық. Бүгіннің ертеңі бар. Келесі кездескенше.